Шығарылымды жалғастырамыз. Бүгінгідей жаһандану кезеңінде руханият әлемінде айтары бар азаматтардың тағылымын танып, өскелең ұрпаққа бағдар берудің маңызы зор. Осы орайда Қызылорда телеарнасы елімізге белгілі өнер қайраткерлерінің өмірлік толғамын алтын қорға жазып алуды қолға алған болатын. Әдеби мәдени параллель бағдарламасының кезекті шығарылымына қазақ өнерінің корифейі еліміздің еңбек ері Асанәлі Әшімов арнайы келіп, өмір мен өнер турасында толғанысымен бөлісті. Қағылез қайраткерді телеарна ұжымы зор құрметпен қарсы алып пікір алмасты. Жалпы Асанәлі Әшімұлы театр сахнасымен көркем фильмдерде жүздеген рөл сомдап, тірі аңызға айналған бірегей өнер өкілі. Парасат иесі Мұхтар Әуезов атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық драма театрында режиссерлік қырымен де танылып, классикалық туындыларды сахнаға шығарды. КСРО және Қазақстанның халық әртісі параллель бағдарламасының түсірілуіне арнайы аялдап, бір сағат бойы өмір мен өнер турасында толғанысын төкті. Айта кетейік, аталмыш телехабар өткен маусымда көрерменге жол тартып, 30-дан астам өнер қайраткерінің орамды ойы алтын қорға хатталды. Асанәлі Әшімұлы телеарнаның бұл бастамасын оң бағалап, жоба жалғасты болуына ықылас білдірді. Осыны соза беріңдер, осыны передачты. Келген қорақтарды бошшы бермеңдер. Бәрі осыны әңгімеге тартыңдар. Әңгіме деген білім қожа, білімді адамдар. Білімді сөз айтады, ақылды сөз айтады. Құлаққа қонатын сөз айтады. Азды көпті өмір сүріп келдік, көргеніміз бар ғой біраз. Соны айтамыз ғой, көргеніміз айтамыз біз. Біз өтірік айтуға жоқпыз. Қазір тек шындықпенен тазарған кез. 80-ден асқаннан кейін адам тазарады. Осы жасқа жетіңдер деп тілек тілеймін мен көбісіне.